8-ші сыныптың оқушысы өкпені жасанды желдету құрылғысын қолдан жасап шығарды. Мұнайлы ауданының тұрғыны Ислам Жалғасбай құрылғыны жасау үшін ең қолжетімді бұйымдарды қолданған. Оның туындысы өте қарапайым. Өнертапқыш бұл құрылғыны екі өкпесі қабынып жатқан атасы үшін жасапты. 67 жастағы ақсақал бір аптадан бері үйден ем қабылдап жатқан көрінеді. Жағдайы ауыр болған соң немересі осы механикалық құрылғыны жасап, бүгіннен бастап қолдана бастаған. Науқастың туыстары құралды дәл ауруханадағыдай нұсқаулықпен қолданып отырғандарын жеткізді. Ағза тек аппаратқа үйреніп қалмас үшін әр 10 минут сайын сөндіріп тұрады. Қазбалан, кәдімгі қазбалан, ішінде жатар, кислород. Ну, короче, шлангами келет. Шлангами келет, на шланга. Ну, крайний кошеле. Пошел жалатын. Ну, как ты можешь. Система.